Тамақ бар екен ғой бізде деп жаңа. Бір кәдімгі ресторанға отырғандай бір асықпай тамақ ішіп отырасың. Әйелің айтады да, кетшешін жұмыстан қаласың ғой дейді. Тез ішіп аласың да Аллах құрсын жұмысқа фу кетіп шығып кетесің. Әбеттің кезінде сондай тамақ іштің ба дейді. Тамақ бар екен ғой. Кім тамаққа барады деп жаңа. Шығып кетеміз де. Сосын кешкі сағат 6-тан 5 минут кеткенде звондайды ғой. Келе жатсың ба дейді. Бір жұмыста қалып қоятын секілдісің де бар ғой. Жоқ, кейбір жігіттер бар, звондамаса жұмыста отыра береді. Біз кәдімгі сондай секілді. Әйелің звондағанда кезде үйіңе бару керек секілдісің де. Бүйтіп отырасың. Кейбіреулер машинаға мініп қаланы аралап жүреді. Не істеп жүрген өзің білмейді, бірақ жүр да бүйтіп. Сосын үйге кіріп келесің. Киімің шеш дейді. Баласы секілдісің, байқамайсың бар ғой. Дұрыс қой енді, киім шешіп кел бүйтіп. Киім шешіп кіріп келсем бүйтіп. Қолың жу дейді. Саған кәдімгі бар ғой. Өгей деп бар ғой. Қолың жуасың. Тыңдап жүресің бар ғой. Баласы секілді бар ғой. Тыңдап жүресің. Олар да өзі байқап жүрген жоқ. Мен балам секілді деп жүрген. Қолың жу, бірақ дастархан басына жақындамаймыз бар ғой. Мен әйел адамдар таң қалам да сіздерді бар. Біз осы тамақ дайын болмай, еркектер столдың басына бүйтіп жақындап кетсек, неге қорқасыздар деймін да. Дайын емес қой әлі. Дайын болғанша шақырамын ғой, отыра тұршы тақтай. Сіздермен сөйлескіміз келеді да. Ішіміздегі айтқымыз келеді. Сіздер кәдімгі ана жаққа бар, сосын шақырамын дейсіздер. Как будто бір тамақтың рецептін біліп қоятындай бар ғой. Ана жаққа бар, сосын барып неге сен ана жаққа барып диванда отырасың, бала шағаның ортасында құлақты кухняға түріп қоясың, бүйтіп жаңағы тамаққа деген сөзді күтіп отырасың. Бір кезде тамаққа дейді, тамаққа деп бәріміз жүгіреміз осы. Бала шаға бәріміз келіп тамақ ішіп, әңгіме айтып, офо деп отырсаң, әйелің айтады, болдың ба дейді. Біз даже болғанымызды да білмейді екенбіз бар ғой. Болған секілдіміз, болдым дейді. Бар енді барып ана жаққа телевизорында қара дейді. Кәдімгі бала секілдісі бар ғой. Бүйтіп арасында бүйтіп сұрағым келіп тұрады, ойнап келуге бола ма деп бар ғой кәдімгі. Сосын енді қызығы ұйықтайын деп отырған кезде айтады ғой, әңгіме айтшы дейді. Бана дастархан басында сол айту үшін бардықты қуып жібереді. Ұйықтайын деп отырған адамда қандай әңгіме болады? Әңгіме жоқ дейсің. Сен вообще соңғы кезде өзгеріп баратсың вообще. Сен вообще ондай емессің, сен бұрынғыдай емессің. Бұрын сен вообще әңгімені айтып, сөйтіп сен соңғы кезде вообще квартираны сиясың, келесің, кетесің болды. Осы бала маған керек деп сол ренжімесін деп өтірік бірдеңені құрастырып, әйтеуір бүйтіп сөйтіп жатып ұйықтап кетеміз. Оны сіздер де байқамайды екенсіздер, оны біз де байқамаймыз. Өйткені бұл өмір, осы өмірде жұбымыз жазылмай, мерекеден мерекеге аман-есен жетейік. Ой, рахмет. Екінші жұпты ортаға шақырайын. Театрымыздың бір тамаша актерларынан жұптастырдық. 3-4 жігітті қарсы алыңыздар. Екінші жұп. Ол шыққан кезде сахнада дірілдейді. Арман Жаналиев. Армани. Астана, біз қазақ негізін керемет халық екенбіз ғой. Біз демалған жақсы көретін халық екенбіз. Біз соншалықты ақылдымыз, кішкентай кезімізден бастап демаламыз. Мамамыздың ішінде жат демаламыз. Өмірге келеміз, аяғын жерге тигізіп, бірден бесікке жатқызады. Бесікке жат демаламыз, жетпей. Жат демаламыз. Папа оқысайын, папа. Мама қайыр, мама. Бесіктен тұра бастағанда ходунок отырғызады. Бірден аяғын жерге. Ходуноктың үстіне отырғызып, бит демаламыз. Үстіп демалып жүреміз. Мектепке барамыз, мектептен шаршап кететін болсақ, сұранып кетіп демаламыз. Кейбір оқушылар болады, справка жасады да, үйде ауырып жатырмын деп демалады. Демалып жүреміз. Папаны сұрайды кішкентай кезінде. Балам өскенде кім боласың дейді. Біз ойланбастан бірден бастық боламын дейміз. Өйткені білеміз өскенде қай жұмыста демалатынымызды. Бүкіл техника қазақтар үшін жасалған екен. Мысалы біз бұрын телевизорды пультсіз көретінбіз. Жатып, былай ерінетінбіз басқа каналға ауыстыруға. Бүйтіп жататынбыз ғой. Қызық болмаса да көріп жатамыз бүйтіп. Осы каналға, осы бөлмеге біреу кіріп, соны жұмсақ жерге дайын жатамыз ғой кәдімгі. Сақанза көреміз, соны қызық болмаса да. Жапония соны көрді, қазақтар орнынан тұрмаса, пульт ойлап тапты бізге кәз. Пульттің өзіне ерінеміз кәз. Тефальдің өзі қазақтар үшін ойлап тапқан екен. 5 минутта шай ішесіздер. Біз бұрын самаурынға шай қоятынбыз. 2 сағат қайнай, астына сексеуіл саласын, үйдің іші көк дейтін, пажардың іші шай ішіп отырасың. Кіммен шай ішіп отырғанын білмейсің ана жерде. 8 пиала құйып қоясың, түтін кетіп қалса, жағыз өзің шай ішіп отырсың. Тефальдің өзін қазақтар үшін ойлап тапқан екен. Мына есіктегі глазок бар ғой, глазок. Ол да қазақтар үшін екен ғой. Газбен светтің счетчигін тексеріп келгенде, қазақ содан көріп, есікті ашпай тығылып қалсын деп қазақтар үшін ойлап тапқан екен. Дүкендерде қазір туралған нан шығып жатыр, білесіздер ма? Туралған нан шығып, ана кісі бір.
туралған нанның өзі қазақтар үшін ойлап тапқан. Өйткені қазақтың үйінде нан турау проблема. Біздің үйде нан турау проблема кәдімгідей. Пышақ өтпей қалса мамаң шығып, осы үйде еркек жоқ деп. Ар жақта папаң келеді, мен саған еркек емеспін ба, не? Нан турау проблема ұрыс керіс болды. Соны көрді қазақтар үшін деп туралған нан шығарды ғой бізге. Мен ойлаймын, қазір қазақтар үшін деп туралған нан шығып жатыр. Ертең қазақтар үшін деп тістелген нан шығатын сияқты. Кеп жұтып кете берсінші осы қазақтар деп. Бәрі бізге арналған кәдімгідей. Біз демалғанша жұмыс істеп атып демаламыз. Біз демалыстың өзін дұрыс пайдаланбаймыз. Воскресенье болады, таңғы 6-та походқа шығамыз деп дайындаламыз бүкіл жанұямен. Таңғы 6-та тұрамыз дейміз, 9-да ұйқыдан тұрамыз. Сағат 10-да тұрамыз да, аняқа барам дегенше 12 болады, машина келем дегенше 2 болады, қойды соям дегенше 3 болады, отын жарам дегенше кешкі 4 болады, дастархан жасайым дегенше 6 болады, бала шағаны жинайым дегенше 8 болады, ішіп алған еркек жинайым дегенше 10 болады. Үйге келеміз, айтамыз, шаршап кеттік, бір жат демалайықшы дейміз ана жерде. Азанда демалысқа шыққан қазақпыз ғой негіз біз. Мына қазақтарға демалыс үшін ақша төлейтін болса, осын кейін біз бай болатын едік қой. Шірген бай болатын едік. Сағат сайын айлық алатын едік біз. Мына Қытай мен Япония ақша таппай кетеді, күн таппайды. Өйткені олар демалыс не екенін білмейді. Мына өзбектердің өзі демалысты білмейді. Құрылыс жасайды, палау пісіреді, самса пісіреді. Осы өзбектерде апталарында воскресенье деген күн жоқ сияқты соларда. Олардың апталарында 4 четверг, 3 понедельник сияқты. Біздің қазақтарды ғой 6 күн демалыс, 7-ші күні воскресенье күні. Әрқашанда демалысымыздан, жақсы көретін жұмысымыздан, бейбітшілігімізден айырылмай, аман есен жүре берейік ағайын. Сіздермен болған сахнаға шыққан сайын, әзіл айтқан сайын, демалатын әртістеріңіз Арман Жаналиев, Армани, демалып жүріп жұмыс жасаңыздар, бәрі болады нормальный ағайын. Енді ортаға мен өзім жұмыс шақырайын, өте керемет жігіт, бойы ұзын, тұр десе тұрып ал, менің жан досым, театрымыздың керемет актері Медет Досқанаев. Қарсы алыңыздар. Медет! Менің қазір 3 жұртым бар. Бірінші жұртым өз жұртым, екінші жұртым нағаш жұртым, үшінші жұртым жоқ, үшінші жұртым қазір Ананти мен Итжан жұрты болды. Қазір өз жұртым мен қайын жұртыма қарағанда Ананти мен Итжан жұрт жақын болып қалды. Өйткені күніге көреміз да, оларды күніге көреміз телевизордан. Ал өз жұртыңды, қайын жұртыңды, нағаш жұртыңды тек қана отырыстарда, тойды малақтарда, туған күнде көресің. И то туған күнде көрген кезде сол Ананти мен Итжан әңгіме отырамыз. Қазір бүкіл отбасымызбен проблема тастап, сол Ананти мен Итжан проблемасына кіріп кеткенбіз. Қыз келіншектер отырып алады да бүйтіп әңгіме қылады. Ту, ана Анантиде обал болып бір күні жылап-жылап жас таусылатын болды. Ана Жагат Жауыздың істеп жүрген қараса, мүлдем бас істемейтін еркек екен. Ана Гаури ұялмай ма, екі жастың ортасына түсіп, негізі сондай қыздар өмірде бар деп, кәдімгі бір көршіңде әңгіме қылғанда әңгіме көреміз да. Мен өз басым ана Анантиді аңдаймын деп, Итжанды уайымдаймын деп, Итжаным шығып кетті ағайын. Не деген сериал анау? Ана сериалды көретін болсаң, бірден өзіңе 10 жас қосып аласың. Болмаса сол жерде сол сериалды көріп отырып шашыңа қарып кетеді. Менің бір әпкем бар тұғын. Сол Келін деген сериалды көруді бастаған кезде тура Келінде Гена сияқты жап-жас тұғын. Қазір түрі кальянди болып қалған. Жатарда аяғын уғалап майламасаң ұйықтай алмайды. Ана сериал көре беріп, нервістете беріп, жынды болып қалған да. Ана сериалдың бір әйелдерге бір гипноздық қасиеті бар ма, бір нәрсе? Сол сериал басталғанға үйде күшті араласып, ойнап күліп, бала шағаны ойнап бір отбасы болып жүреміз. Бір уақытта телевизордан басталады. Күлген кезде әйелін жұмыс істеп жатқан жеріне қатып қалады. Бітті қозғалмайды. Қолында бір тряпкасы бар, соны айналдыра береді. Кухняға қарай тамақ істеп итер жесең көзі кетіп қалады да көзі қалып кетеді. Оның ар жағында мамашың домашний телефонмен сөйлестіріп қатып қалады. Кейін хабарласам дейді. Ар жағында әкеп көтеп фото сөйлеп жатыр, тұш телефонды қойып қояды. Столдың басында әжең отырады, ол да қатып қалған. Басталды қараңғы ағыр дейді. Өз жыны кеп тұр, бірақ көргізі кеп тұр да. Әженің қасында горшокта балаң отырады, ол да қатып қалған. Бітті, о балаң горшоктан сериал біткенде бірақ тұрады. Өйткені оған ешкім іздемейді, ол керек емес. Келін телехикаясы дегенде үйдегілердің бәрі бұрылады зомби сияқты. Телевизордың алдына келеді, отырады, бітті.